Зюленов ауданында ерген қар суы бөгетті бұзып кетті. Сыйымдылығы 5 миллион текше метр болатын дамбыны салуға 71 миллион теңге жұмсалған. Жиналған су жазғы маусымда егістікті суару үшін қолданылуы тиіс болатын, алайда бір жыл болмай бөгет көктемгі селге шыдас бермеген. Осы орайда облыс әкімінің тапсырмасына сай құрылысқа жауапты Оралстрой Инвест компаниясы гидро нысанды толықтай қалпына келтірмек. Қазір тиісті жұмыстар басталып кетті. Осы маңдағы елді мекендерге ағын судан келер қауіп жоқ. 8-ші сәуір күні құрылысын жаңа бұзылған жүгінде ақпарат келіп түсті. Шамамен жаңа бұзылған аймақтың мөлшері ұзындығы 7 метр шамасында. Қазіргі уақытта Дерку өзені әлі мұздан толы кереген жоқ. Сондықтан жаңағы бұған дейінгі жиналған су жаңа бөгетке тіреген қазір бүгін уақытта апат режимінде. Бұл бөгеттің жалпы елді мекенге қауіпі жоқ. После этого факта бөгеттің кепілдік мерзімі 2 жылды құрайды. Яғни мердігер бұзылған жерді қалпына келтіретін болады. Ағын судан елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ.